Халыққа зейнетақы қорынан ақша алуға тағы рұқсат берілуі мүмкін. Бұл туралы еңбек министрі Тамара Дүйсенова айтты. Оның сөзінше, былтыр алуға болатын шекті соманы көтеруге ең төменгі есептік көрсеткіштің өсуі себеп болған. Енді биыл жауапты ведомстволар бірлескен жұмыс тобын құрып, бұл мәселені қайта қарастырып жатыр. Ал экономист Айдар Әлібаевтың сөзінше, зейнетақы қорынан ақша алуға рұқсат міндетті түрде берілу керек. Бұл қажеттілік. Себебі қымбатшылық қыспаққа алып, халық кедейленіп барады. Ал зейнетақы қоры мүлде табыс таппайтын болды. Қарашадағы инвест табысы 4,8%-ға дейін түскен. Инфляцияны шегергенде кірістілік минусқа кетті. Экономистің пікірінше, халықтың ақшасы тиімсіз қорда жатқанша өз игілігіне жұмсалу керек. Я считаю, можно и нужно. Менің ойымша, зейнетақы қорынан алуға болатын ақшаның шегін айтарлықтай түсіру керек. Әр салымшыға жинағының жартысын алуға рұқсат берілсе дұрыс болар еді. Зейнетақы қоры табыс таппаса, ақшаның онда жатқанына не пайда? Халықтың көпшілігінің жағдайы жоқ. Егер ел жақсы табыс тауып, шалқып өмір сүрсе, онда ақша жата берсін. Ал қазір жағдайға қараңызшы. Кейбір азық-түлік бағасы 100-120%-ға дейін өскен. Десе де, ұлттық экономика министрлігі қордан ақша беруге құлықсыз секілді. Министр Әлібек Қуантыровтың айтуынша, қордың ақшасы азайса, болашақ зейнеткерге ай сайын төленетін сома да төмендейді. Ал бұл ел бюджетіне салмақ түсіру мүмкін. Айта кетейік, былтыр 1,3 миллион адам зейнетақы қорынан 3,5 триллион теңге алған. Бұл қаражатты азаматтар баспана мәселесін шешуге және емделуге жұмсаған. Халыққа зейнетақы қорынан